Армысыздар, эфирде жаналықтар күнің күрделі мәселесімен өзекті оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыдағы Қаражал қаласының халқы жұмыссыздық зардабын тартып отыр. 8 мыңға жуық тұрғыны бар шағын қалада кәсіпорындар бірінен соң бірі жабылып, жұртшылық тұрақты табыстарынан айырылған. Қала бойынша әлеуметтік маңызы бар нысандарға жылу берілді. Жергілікті атқарушы билік өкілдері түрлі ғимараттарда болып, жылудың берілуін қадағалап қайтты. Медициналық университет аталған оқу орнының құрылуына негіз салған ардагерлердің есімдері ұлықталуда. Құрылғанына 65 жыл толған оқу ордасы бүгін медицина саласында еңбек еткен Яков Лазарис пен Ирина Серебровскаяның құрметіне ескерткіш тақта қойды. Қарағандыдағы Қаражал қаласының халқы жұмыссыздық зардабын тартып отыр. 8 мыңға жуық тұрғыны бар шағын қалада кәсіпорындар бірінен соң бірі жабылып, жұртшылық тұрақты табыстарынан айырылған. Ол азда енді 300 мың адамды жұмыспен қамтып отырған дүзеу мекемесінің есігіне де қара құлып салынбақ. Облыстағы құлдырап бара жатқан моно қала саналатын Қаражалға тілшіміз барып қайтты. Бірде жалақысын кешіктіріп, бірде жұмысшыларын қысқартып, тіпті үкіметке ай сайын миллиондаған айыппұл төлейтін азулы Арселор Митл Теміртау компаниясының Қаражалдағы кеніші жабылғалы ел жан-жаққа тентіреп кеткен. Басшылықтың уақытша деген сөзіне халық күмәнмен қарайды. Өйткені осыған дейінде уақытша жабылған бірнеше зауыт қайта ашылмады дейді Бұқара. Жабылдың үстінде ол. Жабылды деген осы емес пе? Шай жұмыс істемегеннен кейін. Қазір елдер қаңғып кетті, шыны керек. Жан-жаққа кетті, жұмыссыз деп отыр. Бала шағалар осы жерде қалды. Ертең тас талқан қылып кетіп қалды деген нәрсе. Ол тек қана мемлекетке жанашу адамдардың емес, ол мемлекетке қарсы адамдардың істеп отырдың деп осым жаңа түсінуге болады. Қаражалдағы кезінде адамдарды жұмыспен қамтып отырған кәсіпорындардың көбі 90 жылдары жабыла бастапты. Жұмыссыздық белең алған шағын қаладан адамдар жаппай көшіп, халықтың саны 29 мыңнан 8 мыңға бірақ азайған. Қазірдің өзінде қаңқасы қалған осындай мекемелердің ұзын саны 10-ға жетеді. Онсызда өндірісі өрлемей тұрған Қаражалда дзю мекемесі де жабылат деген қаңқу сөз тарап кеткен. Оның есігіне құлып салынса, 300 жұмысшы далада қалып, сотталғандар жан жаққа жіберілет дейді жұрт. Ал кезінде құрметпен тұрғызылған мына ескерткіштердің кімге арналғаны белгісіз, өйткені басы жоқ Кенесарыдай бассыз тұр. 3 жылда ауысатын әкімдердің біреуі де халықтың мұңын шешуге асықпапты. Басқа біздің келген әкіміміз, осы келген әкімдеріміз, ешқандай біз оқсыздан көріп атқан еміз жоқ қалаға деген. Енді мынау зона жабылса, зона жабылса, сонда біздің Қаражал бітті деген сөз. Өйткені зонада 200-ге тарта адам жұмыс істейді, 200-ге тарта адам. Әркімнің семьясы бар. Тілшілердің сұрағына мамандарының көмегімен жауап берген әкім қаладағы жұмыссыздықтың жағдайын жасырмайды да, чиновник жақында екі жаңа кәсіпорын ашылады дейді. Ал бассыз ескерткіштің кімге арналғанын өзі де білмей шықты. Памятник без головы это какой? Ол қаланың жекеменшік бөлігінде орналасқан. Біз қазір саябақты абаттандырып жатырмыз. Сондағы бір ескерткішті қайта жөндейміз. Ал биыл ғана жөндеу көрген қатаң режиміндегі дзю мекемесінің жағдайы әзірге белгісіз, өйткені сұхбатты тек 3 күннен кейін ғана береміз деген қылмыстық атқару жүйесіндегілер әлі ресми құжаттарды да дайындамаған. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының ауыл шаруашылық кәсіпкерлері Астанада қымызбен бауырсақ фестивалін өткізеді. Қазір аймақтағы барлық шағын бизнес өкілдері 10-11 қазанда елордада өтетін үлкен жәрмеңкеге дайындық үстінде. Ілкімді шараның кейбір мәселелерін атқамінерлер тағы да бір мәрте пысықтап өтті. Астана қаласында өтетін ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне аймағымыздан 50-ден астам кәсіпкерлер қатысатын болады. Шағын елді мекендер мен ауыл аймақтардан, аудандардан баратын өкілдер 67 палата орнатып, бас қаланың тұрғындарына өз өнімдерін сұнбақ. 50 палата ауыл шаруашылығы өнімдеріне арналған, 13 палата Теміртау, Шахтин, Саран қалаларының өнімдеріне арналған. Сондай-ақ облыс әкімшілігінде азық-түлік тауарларының бағасы да сөз болды. Апта сайын жүргізіліп отырған мониторингтің қорытындысы бойынша аймақта қант пен жұмыртқаның бағасы көтерілген. Мамандардың айтуы бойынша басқа тұтыну тауарларының бағалары сол қалпы. Дегенмен де тағамдық емес өнімдер құны тұтыну индексінің бағасы республикалық көрсеткіш деңгейінен асып түскен. Аймақ басшысы Нұрмұхамед Әбдібеков мамандарға өңірдегі баға саясатын одан әрі бақылауды тапсырып, алдағы жәрмеңкеге дайындық жұмыстарының дұрыс жүргізілуін ескертті.
Барлық аудан және қала әкімдеріне тапсырма, жәрменкеге қатысатын палаталардың түстері мен өлшемдері бірдей болуға жет. Және де сатушылардың киім-кештері де бірыңғай болу керек. Елордалықтарға ұсынылатын өнімдер толықтай дайын болуға жет. Жәрменкеде ауыл шаруашылық өнімдерінен бөлек мәдени бағдарламада астаналықтардың көңілін көтермек, бауырсақ пен қымыз фестивальдері барысында кеншілер аймағының өкілдері де өнер көрсетпек. Елордалықтар тамашалайтын көңілі шардың басты колориті ұлттық нақышта болады деп жоспарланып отыр. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жылыту маусымы басталғаннан бері шенеуніктерден маза кетті. Себебі қала бойынша жылу беруші құбырларды ауыстыру жұмыстары әлі де толықтай аяқталған жоқ. Бірақ әлеуметтік маңызы бар нысандар қыстан қорықпаса да болады. Жергілікті атқарушы билік өкілдері облыс орталығындағы түрлі нысандардағы жылудың берілуін қадағалап қайтты. Аймақ басшысы өңірдегі бірнеше білім беру ордаларында болып, нысандардағы жылудың берілуін өзі тексерді. Сондай-ақ Қуаныш және Бәйтерек балалар бақшасында жай-күйімен танысты. Бүгінде бірнеше бүлдіршін тәрбиеленіп жатқан ғимаратта жылу берілген. Нысанның ішкі көрінісі де көңіл тоярлықтай. Попросил Акива города посмотрим. Ой, вы знаете, что как хорошо. Вот написано, дали все. Прямо горяченький батарей. А двор какой у нас. Айта кету керек, стационар негізіндегі облыстық балалар психоневрологиялық диспансеры 2 жастан бастап 18 жастағы жасөспірімдерге дейін арнайы көмек көрсетеді. 290 орынға арналған күні бойғы қызмет көрсету стационарында 17 сала бойынша 10 мамандандырылған бөлім бар. Онда арнаулы мамандар қызмет етеді. То есть и грузовые, и легковые. То есть это экономически выгодно. Всем школам, все 80 невозможно обеспечить, а вот 5 ресурсных центров их усилили материально-технически. Бағдарламаға сәйкес тексеріс жұмыстарына әлеуметтік маңызы бар нысандардан бөлек тұрғын үй ғимараттары да ілікті. Ал жоғарыда атап көрсетілген ғимараттардың барлығы да алдағы жылыту маусымына 100% дайын дейді әкімшілік қызметкерлері. Сондай-ақ облыс әкімі нұрлы жол бағдарламасы аясындағы қаламыздағы Ленин және Гоголь көшелерінің бойындағы жылу желілерін ауыстыру және қайта қалпына келтіру жұмыстары барысымен де танысты. Өңірдің бірінші басшысының алдында мердігер ұйымдардың жетекшілері аталмыш учаскедегі жұмыстар кестеге сәйкес жүргізілуде деп есеп берді. Ал ресми тексеріс барысынан кейін облыс әкімі Нұрмұхаммед Әбдібеков жауапты тұлғаларға бірнеше тапсырмалар мен міндеттемелер жүктеді. Меруерт Балкеева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюн, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний – очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Ал жылу энергетикалық орталықтары да облыс әкімінің назарында. Бұл жолы аймақ басшысы қаламыздағы негізгі жылу және қуат көздері болып табылатын орталықтарда болып қайтты. Айта кету керек, биыл екі станцияның құралы жабдықтарын жаналауға 4 миллиардтан астам қаржы кеткен болатын. Вот как вы видите, вот этот инвестиционный позволил
Үшінші жылу электростанциясы қала бойынша негізгі жылу беру көзі болып табылады. Бүгінгі күнге дейін бір қазандық агрегатына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілсе, үш қазандыққа ағымдық жөндеу жасалған. Өңір басшысы жалпы құны 20 миллиард теңгені құрайтын жұмыстармен танысып, техника жаңашылдығына куә болды. Биыл екі станцияның жылу маусымына дайындық жұмыстары үлкен жауапкершілікпен өтті. Күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, барлық техникаларды мамандар жеткілікті түрде меңгерді. Қазандық агрегаттар мен құбырлар қайта қалпына келтірілді. Отын мәселесі де түбегейлі шешілді. Отынның да мәселесі шешілген, көмірдің де, мына мазуттан да тиісті мына көлемде бізде бәрі дайындалған болатын. Сол сондықтан ешқандай алаңдататын мәселе жоқ бүгінгі таңда. Қыстыгүні жылу мезгілінде және сапалы беріліп тұрады деп тіке айтуға болады. Одан бөлек, биылғы жылы ауаны ластаушы қалдықтардың аз болуына үлкен көңіл аударылып отыр. Модернизациялау бойынша қаржыландыру бағдарламасы шеңберінде жаңа күл аулағыш қондырғылар, эмульгаторлар орнатылды. Олар экологиялық сүзгіш қызметін атқаратын болады. Нысанда тексеру жұмысы аяқталғаннан кейін Нұрмұхамет Әбдібеков жылу маусымының ешбір тосынсыйсыз болуын ескертті. Меруерт Балкиева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал жергілікті шенеуніктер тозық жеткен жолдар мен су бөгеттерді келесі жылы жөндеуге бел буып отыр. Оған бюджеттен 8 миллиард теңгеде қаржыны сұрастырып та қойыпты. Ал биыл тек көктемгі тасқында саяжайларды су астына жіберген Федор су қоймасы жөндеуден өткен. 2015-2016 жылы атқарылған жұмыстарды талқылаған жиында тілші баяндасын. Жаз бойы кептерлістен көз ашпаған қала тұрғындары жақын күндері діттеген жеріне дер кезде жететін болады. Шенеуніктер құбырлар қазылып, жердің астан кестенін шығарған техникаларды өз жұмысын аяқтап қалғанын айтады. Біздің барлық жоспарымыз Қарағанды су мекемесі мен теплотранзитке жіберілген, енді олар сол арқылы өз жұмыстарын бастауы керек. Ал Бөкетов көшесінде басталған жөндеу жұмыстарының тек алғашқы бөлігі аяқталған. Оған 125 миллион теңге жұмсалыпты. Ал екінші бөлігі су жаңатас жолына тек келер жылы ғана қарық болмақ. Шенділер 230 миллион теңгені шүберекке түйіп отырмыз дейді. Сонымен қатар тозығы жеткен құбырлар да қаланың дәл осы аумағында жаңартылмақшы. Ал сортировка елді мекеніне жеткізер айналма жолды жөндеу 2016 жылы басталмақ. Жолдардан бөлек біздің мекеме жаңа есептегіш құрылғыларды орнатуды жоспарлап отырмыз. Биыл бір шамасы іске асып, елдің игілігіне жарап жатыр. Сондықтан келесі жылы барлық тұрғын үйлердің құбырларын ауыстырып, құрылғы орнатамыз. Жыл басында ғана төтеншіліктер айтқан жарамсыз 49 су бөгеттерінің тек біреуі ғана биыл қайта жаңғырған. Федор су қоймасының маңында саяжайлықтарды әбігерге салған қорғанның биіктігі көтеріліпті. Енді келесі жылы ақ жағалар 37 жерге жөндеу жұмыстарын жүргізуді көздеп отыр. Күлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қала көшелеріндегі мемлекеттік тілдегі жарнамаларда қате көп. Жауапты мекеме өкілдері сауатсыз кәсіпкерлерге ескерту жасағанымен нәтиже шамалы. Қазақшаға сақау жарнамаларға қарсы шара қолдану мақсатында тілдерді дамыту басқармасы арнайы тексеріс ұйымдастырды. Қарағанды қаласындағы мән-мағынасыз жарнамадағы қатеден көзің сүрінеді. Бір сөйлемнің өзінің міні көп. Құрылымы мен аудармасын айтпағанда қазақ әріптері бір-бірімен шатасып жатқаны. Мысалға, мына дүкен сыртындағы жазуда қателікті елемеген басшылық ертең өзгертуге уәде берді. Кемшілік кетіп қалыпты біздің рекламамызда. Енді оны жойып тастаймыз, соны ертеңде бірақ алғызып тастасын, істеткіземін ертең. Тілдерді дамыту жөніндегі басқарма мамандары жыл басынан бері аймақтағы 700 кәсіпкерге ескерту жасап, 70% жойдық деп отыр. Бірақ заңның орындалуына әлі де көбі құлшыныс танытпайтын жасырмады. Оның үстіне әр дүкеннің маңдайшасында мен мұндалап тұрған тақтайшаларда қазақ тілді жарнамасы мүлде жоқтары да бар. Заңның бұзылуының ең өрескелі де осында дейді мамандар. Барлық көрнекі ақпараттар, жарнамалар екі тілде жасалу керек, екі тілде ресімделу керек, қажет болған жағдайда өзге тілдерге аударылады. Соның ішінде мына өздеріңіз көріп отырсыздар, бүгінгі таңда көбінесе мынау көрнекі ақпараттарымыз орыс тілінде басылып, орыс тілінде ілінеді, қазақша нұсқасы болмай қалып жатады. Не болмаса қазақ тіліндегі нұсқасында көптеген орфографиялық, стилистикалық қателер көп орын алып жатады. Сақау тілді жою мақсатында ұйымдастырылған шара бір айға жалғаспақ. Қателер жойылмаған бизнесмендерге айыппұл төлеуді көздеп отыр мамандар. Гүлназия Мирханқызы, Ислам Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қазақстанда психикалық аурулардың саны толық анықталмаған, олардың әлеуметтік жағдайлары төменгі деңгейде. Мемлекет жүйке ауруына шалдыққандарға көмек көрсетуде дәрменсіздік танытып отыр. Ол үшін аталмыш дертке шырағандарды қорғайтын үкіметтік емес ұйымдарды ашу қажет. Мәселені шешу үшін сала мамандары өңірлерде қоғамдық тыңдаулар өткізуде. Әлемдік статистикада ауру адамдардың 10-15% жүйке дертіне шалдыққан, ал елімізде бұл көрсеткіш 2%-ға құрайды. Дегенмен берілген есеп шындыққа сәйкес емес дейді мамандар. Психикалық ауытқушылығы бар балаларды мектепте оқыту мүмкін емес. Ондай жандарды жұмысқа да алмайды. Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымындағы мүгедектердің құқығын қорғау конвенциясын қабылдаған, алайда аталмыш құжат жүзеге асып жатқан жоқ дейді шараны ұйымдастырушылар. Жақын семьясы оларды өздеріне қарамаса, олар интернатқа тапсырады. Интернаттардың түрлерін қарасаңыз, жаман емес те шығар, бірақ 500 адамға, 700 адамға арналған. Олар жаңа кішкентай ғана үйлерде, бөлек өздерін жаңа құқығын сақтайтын жағдай оларға әлі толық жасалған жоқ. Аталмыш сала мамандары 5 өңірді аралап қоғамдық тыңдаулар өткізуде. Қорытындысы қараша айында Астанада болатын дөңгелек үстелде ортаға салынбақ. Жүйке ауруына шалдыққан жандар қоғамнан тыс қалғандықтан бір бөлмеге қамалып отыр. Келешекте психикалық аурулардың құқығын қорғайтын ұйым ашылып, оған мемлекеттен көмек беру жолдарын шешу керек. Обычно эти люди не способны жить в семье. Елімізде мүгедектердің көшеде жүріп тұруы, көпшілікпен қарым-қатынас жасауда қиындық туғызуда. Оларға арнайы көліктер, мүгедек арбасымен жүретін жолдар қарастырылмаған. Қоғамдық ұйымдар мен сала мамандары осынау түйткілдерді атқарушы органдармен бірлесе шешуді жоспарлап отыр. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы медициналық университетте аталған оқу орнының құрылуына негіз салған ардагерлердің есімдері ұлықталуда. Құрылғанына 65 жыл толған оқу ордасы бүгін медицина саласында еңбек еткен Яков Лазарис пен Ирина Серебровскаяның құрметіне ескерткіш тақта қойды. Ерлі зайыпты ғалымдардың еңселі еңбегі ел жадында сақталуы тиіс дейді ұйымдастырушылар. Өмірінің 50 жылын медицина, оның ішінде патология саласын зерттеуге арнаған дәрігерлерді еске алу шарасына олардан тәлім алған университет профессорлары мен студенттер қатысты. Салтанатты шара барысында сөз сөйлегендер олардың еңбектерін атап өтіп, ғылымға қосқан үлестерін сөз етті. Жылы лебіздерін білдірген профессорлардың пікірінше, қос дәрігердің есімдері студенттер жадында сақталуы тиіс. Они были первооткрыватели. Олар патологиялық кафедраны ашуға ғана емес, оның мектебін қалыптастыруға көп еңбек сіңірді. Бүгінде үлкен дәрежеге ие профессорлар дайындау, аталмыш оқу орнын құру, сонымен қатар ғылым мен педагогиканы дамыту осы екі ісімен тығыз байланысты. Медицина ғылымдарының докторы атанған олардың шәкірттері бүгінде Қазақстан мен өзге елдерде алдыңғы эндокринолог мамандары болып қызмет атқарады. Аталған оқу орнындағы патология кафедрасының ашылуына ұйытқы болған да осылар. Бүгінде аталған бөлім олардың есімін ұлықтауда жұмыстар жүргізіп жатқан көрінеді. Яков Аронович Лазарис пен Ирина Алексеевна Серебровская 53 жылы біздің қалаға келіп патологиялық кафедраны ұйымдастырды. Сонымен қатар олар әр түрлі мамандық дәрігерлерді шығарды. Орның арасында бірнеше ректорлар, академиктер, профессорлар, солардың жетекші болып 20 шақты медицина ғылыми докторлары, 30 кандидаттық диссертацияның жетекшілері болды. Яков Лазарис пен Ирина Серебровская кеңес еліндегі ең ірі патофизиологиялық ғылыми мектепті қалыптастырған тұлғалар. Олардың қолданысқа енгізген ғылыми еңбектерін бүгінде әлем ғалымдары мойындаған. Нұрлат Қонысбай, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ел құрамасында өнер көрсеткен қарағандылық спортшылар Сочи қаласында өткен бүкіләлемдік паралимпиада ойындарынан жүлделі оралды. 34 елден 800 ойыншы қатысқан додада Қазақстан командалық есепте жоғарғы нәтижеге қол жеткізіп, 6-шы орынды иеленді. Еліміздің мерейін асқақтатқан облысымыздың спортшылары шаһарымызда бас қосып, жарыс туралы қызықтарымен бөлісті. Республика мәртебесін биік деңгейге көтерген аймағымыздың өкілдері бірнеше спорт түрінен жеңіс тұғырынан көрінді. Барлығы 7 медальді қанжығаларына байлаған спортшылардың арасында 2 медаль қатар иеленгендері де бар. Жеңіл атлетика және суда жүзу түрлерінен өнер көрсеткендердің арасында оқ бойы озып шыққандардың нәтижелері халықаралық паралимпиада комитеті рейтингісіне енбек. Қазақстан құрамасына 5 қарағандылық спортшы кірді. Біздің құрама жалпы командалық есепте 6-шы орынға орналасты. Жерлестеріміз жеңіл атлетикадан 4 медаль, суда жүзу бойынша 3 медаль иеленіп келіп отыр. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсіңіз.